Сіздер Дархандала тележобасын тамашылап отырсыздар. Бір жылға жетпейтін уақыт ішінде біз 50 мың километрден аса жолды бағындырып, әлі де саяхатымызды жалғастырып келеміз. Қол өнершілердің шеберханалары, ірі зауыттар мен жеке кәсіптік мекемелердің барлығы, асқан шабыттың шыңы, қазақстандықтардың қолынан шыққан өнер туындылары мен түрлі саладағы өндірілген өнімдер түсірілім тобының назарынан тыс қалған емес. Дархандала жобасының санасында еңселі ел, шынайы Қазақстан, ірілі ұсақты елді мекендердің аумағына қарамастан, біздер үшін барлық қалалар алып. Дархан Дала бағдарламасының түсірілім тобы Төлебе ауданы Ленгір қаласына да келіп жетті. Өз басым осы өңірде туып өскеннен соң, сіздерге айтарым да, көрсетерім де өте көп. Солардың бірі бүкіл Қазақстанға танымал болған Ленгір балмұздақ зауыты. Бір сөзбен айтқанда, сіз Ленгірлік балмұздақтың табынушысысыз, немесе Қазақстандық балмұздақты мүлдем ұнатпайсыз. Ендеше Төлебе ауданымен танысуды дәл сол зауыттан бастаймыз. Зауыт барлық қонақтарын суық қабылдайды. Бұның қонақжайлықпен еш байланысы жоқ. Әңгіме цех ішінде патшалық құрған температура режимі үрбіде. Мұнда шамамен плюс 12 градус. Дәл осында температурана минус белгісімен зауыт өнімі сақталатын қоймаларда сезіледі. Өз үстінде жазғы тәтті дәмдінің өндірушілері 30 жылдай еңбек етіп келеді. Қазір ғимараттың іші адамға толып, қыж-қыж қайнап жатқан жұмыс. Ал басында бұлай болмаған еді. 1987 жылы Ленгір аудандық тұтыну қоғамының қоластындағы кішігірім цех негізінде балмұздақ жасау корпоративі пайда болды. Ал жекеменшік фирма ретінде 1998 жылдың наурыз айында жұмыс істей бастады. Басында біздің кәсіпорында 8 адам жұмыс істеген еді. Екі өнім түрін шығаратын едік. Қазір балмұздақ түрін 85-ке дейін жеткіздік. Ассортимент мороженого довели до 85. Ленгір өндірушілері базарға алғаш шыққандарында бизнесті қалай жүргізу керектігін білмегендіктерін жасырмайды. Құрылғы іздеп, ғылыми техникалық кітапханадан балмұздақ жасау өндірісі технологиясы туралы кітаптарды да ақтарған. Ресейлік, өзбек, қырғыз тіпті өзіміздің шымкенттіктермен де бәсекелесуге тура келген. Дегенмен де, суық соғыста жойқын жеңіс болмаса да, өзіне керектісін ала білді. Зауыт кеңейе бастады. Ал бүгінде өндірістік бағыттың жұмысы тек ішкі және сыртқы цех температурасын теңестірген кезде ғана тоқтайды. Сезон работает около 100. Маусымда 160-ға жуық адам жұмыс істейді. Біздегі жұмыс маусымдық жұмыс болып табылады. Ол наурыздан қыркүйек айына дейін. Кейде үстіне тағы бір ай қосылып жатады. Жалпы балмұздақ 4000-дай жыл бұрын пайда болған дейді. Біздің заманымызға дейінгі ежелгі қытайлықтар өз императорларын сүт және мұз қосылған сусынмен көңілін тапқан екен. Ал Нерон патша өзгеше дайындау жолын қалаған екен. Сол себептен де оған тау мұзын жеміс жидектерімен араластырып ұсынған. Қаз қатар болып тізбектеліп кетіп бара жатқан бұл балмұздақтың түрі жеміс жидек дәмі қосылған мұз. Суға арнайы жемістің дәмі қосылып, өзіне қажетті пішіндегі ыдысқа құйылып, ары қарай минус 25 градус температурада мұздап, қаптамаға жіберіледі. Бұл балмұздақ қаптамаға жетпей қалды. 30 жылдың ішінде балмұздақ соншалықты қатты өзгере қоймаған ана. Дәл сол дайындау жолы мен тура сол қағида. Негізгі құрамдас бөліктері Қостанай облысының Рудный қалалық сүт зауытынан әкелінетін құрғақ сүт, жергілікті шаруалардан сатып алынатын табиғи сиыр сүті, Алматыдан жеткізілетін сары май, отандық шекер қанты, кейбір ингредиенттерді зауыт шетелден алдыртады. Беларусь, кедендік одақ елдерінің құрғақ сүттерін пайдаланамыз. Шикізатты Германиядан аламыз. Ал мына бір таяқшалар мен орама қағаздарын Қытайдан алдыртамыз. Ленгір балмұздақ зауытында бүкіл Қазақстанға танымал пломбир балмұздақтары ғана арнайы қағаз қаппен қолмен қапталынады. Өйткені тұтынушылар жасұшақты еске түсіретін бұл балмұздақтардың дәл осындай пішінде, дәл осындай қаптамада болғанын қалайды. Солтүстік қазақстандықтар балмұздақ сәнін шығарушылар екен. Олар маусым аралықтарында өнімді қолданудың басты әрі негізгі тұтынушылары. Оңтүстік қазақстандықтар болса, бұл тәтті дәмді тек жаздың аптап ыстықтарында шөл басу мақсатында ғана тұтынады. Жұмыскерлер үшін зауытта өз өнімдерін шексіз жеуден карт-бланш құқығы берілген. Дегенмен бұны біз олардың көздерінен көре алмадық.
Бәлкім, балмысақ көптігінен оған деген сезімнің де суығаны болар деп жорыдық. Ленгер оңтүстік Қазақстанның оңтүстік шығысында орналасқан Төлеби ауданының орталығы. Аудан құрамына 13 ауылдық округ енген. Халық саны 118400 адам. Аудан территориясы 3150 шаршы шақырымды құрайды. Төлеби ауданында жер және мал шаруашылығымен айналысады. Ауыл шаруашылығы өндірісшілер бидай, көкөніс, жеміс-жидекті мәдениетін өсірумен де айналысуда. Мал шаруашылығында ет, сүт және жүн өндірісі де басты рөлге ие. Егістік жердің 65,3 мың гектарын, ал бау-бақша 2815 гектарын алып жатыр. Айта кетерлігі Төлеби ауданының басшылығы бүгінде туристік саланы дамытуға басымдық беріп отыр. Бұның айқын дәлелі Тау-Самал таулы аймақ демалыс орны. Оның құрылысы 2011 жылы басталған болатын. Жоба 4 жылдың ішінде салынып бітуі тиіс. Жалпы құны болса 1 миллиард 104 миллион теңге. Енді демалушылар негізінен өзіміздің облыстың азаматтары, бірақ дегенмен де ол басқа облыстардан, Астанамыздан, Алматыдан көптеп келеді. Шетел азаматтарды көптеп келеді. Ол шетел азаматтар болғанда біздің облысымызда жұмыс атқарып жатқан шетел компанияларының азаматтары көптеп келіп осында демалады. Өздері сол демалып өтеді. Шаңғы базасы бар. Шаңғы базасы биыл енді бір қалыпты жақсы жұмыс атқарды. Ол енді қар биыл жақсы жауды. Жалпы демалушылар енді әйтеу келіп жатыр. Дегенмен енді өзіңіз білесіз ғой, қазір енді халықтың бұл әл-ауқаты дұрысталып келе жатыр. Соған қарай енді жұрттың бәрі ол денсаулық сақтауға қатты көңіл бөліп жатыр. Кәсіпкерлер басты басымдықты жазғы маусымға береді. Дегенмен жылдың қысқа уақытында сызып тастауға болмайды. Қол астарында экстремалды спорт түрлерін сүйетіндер үшін шаңғы базасы да бар. Осы жердегі демалушыларды қамтамасыз ету үшін өзіміздің қосалқы шаруашылықтарымыз бар. Балық шаруашылығымыз бар. Және де мал шаруашылығымыз бар. Ауданды аралап, Ленгердің таулы көріністерін тамашылап, сіз өңделген жерлерге бай екенін аңғарасыз. Олар футбол, не болмаса гольф, немесе крикетке арналмаған. Көкпар оңтүстік аймақтың жігіттерінің қанына біткен ойын түрлерінің бірі. Қазіргі өтіп жатқан көкпарды Төлеби ауданының кез келген ауыл аймағынан әр аптаның жексенбісінде көруге болады. Негізінен бұл ойынды кез келген отбасы ұйымдастыра алады. Ең бастысы қоятын жүлде қоры болса болғаны. Және де бұл ойынның ережесі өте оп-оңай. Топ болып өнер көрсету жоқ, әркім өзі үшін. Яғни саған барлығы да қарсылас. Көкпар, шаңғы тебу, жаяу жүргін, шетелдік қонақтар үшін ғажап әрі әдетке айналған демалыс түрі. Аудан шынымен де шетелдіктерді қабылдауға арналған дерсін. Бұл туралы жастардың пікірін білсек. Төлеби өзі киелі жер, және де табиғаты өте шұрайлы. Тек қана Қазақстаннан ғана емес, шетелден де адамдар келіп қазір көруде. Бізде бар бір көлік демалатын кешені бар. Өте тамаша. Барлық Қазақстанның түкпір-түкпірінен адамдар келеді. Және де осы біздің Ленгер қаласы сол жаңағы тауға қарай баратын жол болып саналады. Осы Ленгер қаласын көркейту керек деп ойлаймын. Және де жаңа бір көлік кешенін шаңғы, Алатау, қасқа суда кеватыр. Солардың бәрін ары қарай дамытып, өте әдемі қылып шығару керек деп ойлаймын. Әлемдегі туризм орталығы ретінде Ленгер жайлы сұхбатымызда жастар басты назарды тауларға бағыттайды. Біреулер көрікті қонақ үйлердің пайда болуын армандаса, өзгелері халықаралық әуежайда, ал басқалары жеке бизнесін ашуды армандайды. Жақсы, рахмет қыздар жігіттер, өкінішке орай бізге қарай жылжу керек. Сендерге өмірде сәттілік тілеймін. Рахмет. Дархан Дала бағдарламасы сіздермен келесі аптаға дейін қоштасады. Аман, сау болыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар.